Кішкентай балдардың ең сүйікті асы картофельный шарики және де фри жасадым. Ең алдымен картошкамыздың сыртын аршып, жақсылап салқын сумен жуып дайындап аламыз. Және де осы видеода көрсетілгендей етіп ұзыншалап солонка етінде турап аламыз. Дәл осы видеода көрсетілгендей көлемде турап аласыздар. Үстіне салқын су құйып, бірнеше қайтара салқын сумен жуып аламыз. Және де суда шамамен 15 минутқа салып қоямыз. Одан кейін осындай қағаз салфеткамен құрғатып аламыз. Қызып тұрған майда осы фриді пісіруге кірісеміз. Менде арнайы фри пісіруге арналған құрылғы. Бұл құрылғы 4 предметтен тұрады. Пісіруге өте ыңғайлы және де өзінің арнайы кітапшасы бар. Кітапшасына қарап рецептерді жасай берсеңіздер болады. Бұл құрылғымен кез келген фри, картофельный шарики, чикен барлығын пісіре берсеңіздер болады. Барлығының жасалу жолы өзінің арнайы кітапшасында толығымен жазылған. Дәл осылай барлығын пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шықты қыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Керекті граммдардың барлығын видео астына жазып қалдырамын. Осымен балдардың сүйікті картофельный шарики, фри барлығы пісіп дайын болды. Жасап көріңіздер. Ас болсын.